Әмеңгерлік азабы Сәбит Мұқанов болған оқиға. Жер үй терезесінің қарын жамаған сынық төрт көзінен белгі берген таң ала сәулеленіп, қап-қара тұнжыраған түнді жамылған дала бозамықтау қара көлеңке түрге айнала бастады. Соқпа пештің түбінде жамаулы жабағы бөстекті жамылып, бырылдап ұйықтап жатқан Тілеген сол кезде оянды да: «Қатын тұр», деді әйел Сақыпты оятып. «Қапшықтарыңды даярлап бердің, азын аулақ бидайды қалаға апарып үктіріп әкелейін, атты суарып жегейін, оған шейін керек жарақты даярлап қой». Сақып дударланған шашын жинап, көнетөз кимешегін басына ілді де аяғына мәсісін киді. Ол тұра беріп еді, неге екенін білмеді, басы айналып, көзі қарауытып кетті. Орнынан шынтақтап тұра берген Сақып буындары дірілдеп құлап қала жаздады. «Өй, мұның не?» деді Сақыптың бұл халін сезген Тілеген. «Басым айналып, жүрегім өрекпіп барады», деді Сақып маңдайын сипап. «Терде шығып кетуін қараш». «Неге?» деп Тілеген Сақыптың маңдайын ұстап еді, суық тер шыпши қалған екен. «Жарықтығым мұның қалай?» деді Тілеген. «Сапсау сияқты едің ғой, не пәле кеп қалды әп-сәтте?» «Сұрағанның ағасы-ай, білмеймін не болғанымды. Жаңа оянғанда сапсау сияқты едім, жүрегім әкетіп барады». Тілеген сасайын деді. Неге екенін өзі де білмей, есік жаққа жүгіре басып барды да қайта келіп Сақыптың басын ұстады. «Қалайсың?» деді ол. «Бойым кішкене жадырайын деді. Құсқым келіп еді, басылыңғырады. Жұмысыңнан қалма, атыңды суарып келгенше көжеңді ысытып қояйын». Тілегеннің сасқан жүрегі орнына түсейін деді. Ол жылы жүн күпсісін киді де, белін буып, басына тымағын киіп, сыртқа шықты. Атын суарды. Өткен күнгі жүрістен денесіне қатқан терін, қырауын қырғышпен қырды. Кішкене суын бассын деп, аттың басына жарты дорба сұлы үлді де, шана сайман жегерлік даярлап, қайтадан үйге кірді. «Қатын, тәуірмісің?» деді ол. «Тәуіррекпін. Көже ысыды. Қазір ішесің бе, атыңды жегіп алып ішесің бе?» «Әкел, қазір ішейін». Шеті кетілген сары аяққа буы бұрқыраған табан аяқ ұн көжені Сақып құйды да Тілегенге ұстатты. Алдына майлы орамал жайып, отқа көнген нанды әкеліп турады. Тілеген көже мен нанға тыңқия тойып алды. «Қашан қайтасың?» деді Сақып. Әйелдің қанша жүресің деп жол жайын сұрауы ел әдетінше ерсі жұмыс. Сол әдетпен Тілеген Сақыптың сөзін ұнатыңқырамады. Дегенмен тату өскен әйелінің көңілін жықпай, жел болса күндіз үктірермін де, түнде қайтып, ертең елге оралармын деді. «Сен түнде жүруді қойсаң қайтеді?» деді Сақып. Маған кім тиеді?» «Кім біледі, бөрі жоқ деме, бөрік астында деген қайда?» «Сенің түбіңе салиқа жетеді» деп Сақып теріс айналып жылап жіберді. «Сақып, сен ол сөзді енді қой», деді Тілеген екіленіп. «Бар мал дегенің тыртиған көк атпен екі бұзаулы сиыр. Жазғы үйіңнің түрі анау, тоқым қыларлық киізі жоқ. Қысқы үйің мынау, көр. Үйіңде бүтін бір төсеніште жоқ. Ақ үйімен, қора қопсысымен, мал мүлкімен жалғыз және жесір отырған салиханы алсам, қолың жылысуға малынбай ма? Сол мал сенікі болмай ма? Әмеңгерім деп таласып жүрген сәденнің жарасы жеңіл. Аз малмен аузын жабам, көпті алам десе заңға барар. Онда атылады мал иесі салиқа. Байғұс-ау, мен сені қызғанбаймын, ретін тапта ал. Бірақ алды-артыңды шамала деймін. Кеше ұрқия айтып келді. Сәден салиханы Тілеген аламын деуін қояр. Оңайлықпен жесірімді бермеспін. Егер қоймаса, ол келімсекті үйретермін депті. Олар жауыз адамдар. Ана жылы жолаушы 6 орысты өлтіріп, ол жағылған естіп жүрсің. Өзі Сойдауыттай 5 ағайынды жігіт. Сен жалғызсың. Өзің бұл ауылға кірмесің. Малы құрсын. Баяғыдан бері жалғыз ат, жалғыз сиырдан басқа мал бітіп көрген жоқ қой. Сонда да аштан өлмей, көштен қалмай келеміз. Тілімді алсаң,
қой осыны. Тілеген бір бет өз дегенінен қайтпайтын жігіт еді. Сондықтан Сақыптың сөзін құлаққа аспай, көжесін ішіп, мұртын сүртті де, киініп шығып, атын жегіп үйіне келді. Ал мен жүрдім деп ол есік жаққа бара берді де, бесікте ұйықтап жатқан Сұрағанын сүйгісі келіп кетті. Бесіктің үстінде жабулы отырған шапанның өңірін көтеріп, бырылдап ұйықтап жатқан Сұрағанды оятып алармын деді де, сүймей мұрнының ұшын ғана тақап жеңіл иіскеді. Жыбырлатқан мұрттан Сұрағаны оянып кетті. Тілеген бойын енді теже алмай Сұрағанды шолпылдата сүйіп алды. Сол кезде неге екенін кім білсін, көңілі қимағандай болып, жайдан жай жылағысы келді. Екі шекесі торсықтай, аппақ сазандай Сұраған ұйқысын ашып, таңғыштан шығып жатқан кішкене саусақтарымен Тілегеннің мұртын ұстап, жымиып күлді де көзін уқалады. Тілеген тағы да сүйіп, алақанынан иіскеп, маңдайынан бір сипады да далаға шықты. Күн шықпаған мезгіл, үскірік суық. Ағаштың бұтақтарын жеңді білектей жуандатып үйіп тұрған ақ қырау. Ауылдың алды оянып, пешке от жаға бастаған. Суыққа тоңған сияқтанып, қара бұйра түтіндер бұйыға ұшып жатыр. Көк ат ширығып тұр екен. Шанаға Тілегеннің аяғы тигенде желе жөнелді. Тілеген аппақ кебіндей далада жыландай иіріліп, сарғайып жатқан қысқа жіңішке жолға түсіп, ауылдан шыға берді де, арт жағына бір қарап, осы Сақып неге сонша ренжіді деп, ойын оның сөздеріне аударды. Күлген Сұраған елестеп кетті оның көзіне. Апырай, өз жүрегімде өрекпіт, тек қайырлы сапар болғаяқта, деп атты құнтпен бір шықпыртып, мойындағы бөкебайына тұмсығын тығып, қалың ойға шомды. Мақарыпкенің Күшікбай ауылына қарай созылған сартап қысқы жолының үстінде түн жамылып біреу келе жатыр. Түн аяз, қалың қырау, ай жарық, шананың даусы сырылдайды, қар сықырлайды. Анда-санда іштай но деген дауыс ара-тұра, базардан алып келген темір астау, сұрасаң біздің қалқа қиғаш қастау, алыстан ат терлетіп келгенімде әзілге жарамайды қалқам жастау деп, аяғын баяулатып қайырған ән естіледі. Бұл оның өктіріп алып, түнделетіп қайтып келе жатқан Тілеген еді. Қыраудан тон жамылған ағаштың бұтақтарын желпіген әлсіздеу азырақ жел бар. Жолдассыз түнгі жүріс адамды жалықтырады ғой. Шанада отыра беруге жалыққан Тілеген біраздан кейін тоңазиын деді. Ол шанадан түсіп, аттың божысын қанатқа ілді де, соңында жаяу аяңдады. Орта жолда шырпылау қалың ағаш бар еді. Жол кесіп өтетін, сонда үйтқұс кез келер деп Тілегеннің сақтыққа алған жолдағышы бар. Жол қызылдың ішіне кіре бергенде Тілеген секіріп шанаға мінді де қолына жолдағышын алды. Жайдан жай үрейленген ол жан-жағына алақтап қарай бастады. Салбырап, тұқыра аяңдап келе жатқан аты бір заманда құлағын қайшыландырып, ағаштың алдыңғы жақтағы қойнауына қарады да кісінеп қоя берді. Тілеген селк ете түсті. Жүрегі дүрсілдей бастады. Алдында бір қатер күтіп тұрған адамдай жолдағышын оңтайланып, аттың божысын жинап қолына алды. Сөйткенше болған жоқ. Ағаштың бір қалтарысынан әлденелер қараң ете түсті. Тілеген әуелі ағаш шығар десе де, артынан көзін тоқыратып салт кісілер екенін көрді. Дегенше болған жоқ, 4 салт атты Тілегенге лап қойды. Тілеген атты айдай жөнелді. Бірақ салт аттылар шаналыны жібере ме? Қуып жетісті. Біреуі қабырғаласа келіп Тілегенді сойылмен қарақұстан салып кеп өтті. Тілегеннің көзі жарқ ете түсті. Сойылын сермеп қайрат қылып еді, салт атты ағып өтіп тегізбеді. Өткінші рет бір сойыл емес, 4 сойыл ұдайымен келіп дейді. Өлтір оңбаған құлды деген дауыс құлағына сап ете түсті. Сәденнің белгілі барылдақ даусы. 4 салт аттыға шамасы келмеуін көрген Тілеген, жалынсам жаным қалар мекен деген кісіше, ағатайлар-ау, қиыңдар қасықтай ханымды, не айтқандарыңды істейін деп
жылап қоя берді. Талай қанды ұрттап, талай кісіні қолынан бауыздаған Сәденнің рақымсыз жүрегі бұл сөздерге босаған жоқ. Төрт сойыл тағы да тұс-тұстан ұдайымен келіп Тілегеннің басына шақ ете түсті. Тілеген шанадан ұшып кетіп, жолдың жиегіндегі қарға етпетінен жығылды. Жаудың көңілі өсті. Сәден мен інісі бәден аттан түсе қалып, Тілегеннің тымағын жұлып алды да қыл шылбырды мойнына салып қылғындыра бастады. Тілеген жанталасып алысты, бірақ көп қол шыдата ма? Шиыршықтанған қыл шылбырдың тұзағы мойнынан қайта шықпады. 8 қолға 2 қол бөгет бола алмады. Тілеген секіртпе болған қойдай ышқынып бір секірді де дірілдеп барып сылқ ете түсті. Өлімге үйренген Сәденнің бұған бүйрегі бүлк еткен жоқ. Атты алып жөнел, деді ол серіктерінің біреуіне. Өзгеміз мынаны ағаштың ішіне апарып қарға көмейік. Сәдендер Тілегенді ақ кебінді қалың орманның ортасына алып барды да белдеріндегі қалақтарымен күртікті ойып, Тілегенді тығасап, бетін жауып жүре берді. Ұзақ уақыт қар астында жатқаннан кейін Тілегеннің тоңазыған денесіне жан кіре бастады. Аздан кейін ыңырсып қимылдады. Үстін жапқан албасты күртік тырп етуге шамасын келтірмей, өзі тұншығып жатқан сорлыны біразға дейін басып жатты. Сол кезде оның көзіне Сақып елестеді. Оны да әлдекім өлтіріп жатқан, ол шыңғырып жатқан сияқтанды. Жан ұшырған Тілеген қарды қопарып түрегелді, бірақ мас болған адамдай тұрып жығылып, аяқтарын баса алмай-ақ қойды. Әлсіздігіне көзі жеткен ол, «Уа, кім бар? Жанымды сақтайтын!» деп даусы жеткенше айғай салды. Сәден сұм тіріліп кетер деген қауіппен маңайды аңдып жүреді. Дауысты естігеннен кейін жүгіріп келсе, Тілеген тыпырлап жатыр екен. Сәден қонышындағы сары кездікті алды да Тілегеннің жаңа шыққан шоқша қара сақалынан ұстап, иегін көтеріңкіреп, кеңірдектен орып кеп жіберді. Іңір болғаннан-ақ Сақыптың таңертең қобалжыған жүрегі тағы да өреккіп, құсқысы келген адамдай бір жерде отыра алмады. Басы айналып көзі қарайды. Домалақтау шойын құманға шай қайнатып, алдына орамал төсеп, наннан бір сындырып алып, шайын ішейін деп еді, ар жағынан бірдеме итеріп тұрғандай ас батпады. Сұраған Сақыптың алдында отыр еді. Аналық мейірімі ұстап кетіп, сұрағанды ол біресе құшырлана сүйді, біресе бауырына басты. Сұрағанды ол күнде бесігіне бөліп ұйықтататын еді. Үрейленіп отырған Сақып 8 айлық құлынын ес көріп, қойнына салды да қасына қисайды. Жатар алдында есіктен өткізген ызба жіпке арқан жалғап, ортадағы ашаға сірестіре байлап қойды. Сұраған тез ұйықтағанмен Сақып көпке дейін ұйықтай алмады. Көзін жұмайын десе, алдына сөмпейіп шашын жайған қара албасты келіп тұрған сықылданды. Жүрегінің дүрсіліме немене үйдің айналасы дүбірлеген сықылды болып кетті. Аз уақытта есік алдына бірдеме тықырлап келген сияқтанды. Сиырларын қорақы қамаған, шығып кететін еместі де. Тілеген келді ме екен, есік ашсам қайтеді деп орнынан тұра берді де, ол болса дыбыс берер еді ғой деп ашпады. Есікті біреу бірер рет жұлқыды да кетіп қалғандай болды. Ауылында ситақ дейтін қылжақбас жігіт болатын еді. Оңаша қалған жас әйелді әурелей беретін. Тықырлағанда Сақып сол ситақ шығар деп орнына отыра бергенде терезе салдыр ете түсті. Әлдекім басын сұғып кіре бастады. Сақыптың жан дауысы шықты. Ұшып есіктің алдына барды. Сол кезде сіреңке жарқ еткенде артына жалт қараса, Таңқы дейтін өзіне таныс жігіт. Оның артында Жанабыл, екеуінің қолында да балта. Бұлар Сәденнің жан аяспас достары және жесір дауында соның сойылын соғып жүргендер. Халінің неге айналғанын Сақып сезе бастады. Таңқы Тілегенді құрдасым деп Сақыппен ойнай беретін. Құрдас-ай, мұның не деп Сақып жылап қоя бергенде, мә саған құрдас деп Таңқы Сақыпты балтамен шауып кеп қалды.
Ұйықтап жатқан Сұраған у-шу дауыстан шошып бақырып түрегелді. Ауыр жаралы Сақып шырылдаған құлынын бас салып, осыны паналасам жаным қалар ма екен деген кісіше оң қолмен көтеріп ала бергенде Жанабыл келіп тағы шапты. Көтере берген Сұраған Сақыптың қолынан ұшып кетті. Сақып та құлады. Одан кейін халінің не болғанын Сақып білмеді. Тек қана білгені, есі шала-шарпы ене қалған бір шақта төсінде бір нәрсе жыбырлағандай болғанға қараса, Сұраған мамасын сорып жатыр екен. Үй іші ала-көлеңке. Тегі таң білінсе керек. Сақыптың көз жасы іркілдеп, Сұрағанын құшақтайын деп еді, шамасы келмеді. Мейірімді ананың қанды сүтіне қоса балапаны оның жанында сорып алғандай болды. Сақып тез жан тәсілім қылды. Таңертең көршілері қызыл-жоса қан болып жатқан Сақыпты, төсіне жабысып, қан аралас сүт аққан мәмәсін еміп отырған Сұрағанды көрді. Ауыл састы. Кімнен болғанын ешкім біле алмады. Қастасқан адамын ұрпағымен құртпай-тынбайтын бай сәденнің, мықты сәденнің, батыл сәденнің, қаншер сәденнің сол түні екі ұрысын жұмсап Сақыпты жайратқанын, өздері далада тілегенді жайратқанын ешкім білген жоқ. Бір үйлі жаннан бір түннің ішінде өмірлік бақытсыздыққа ұшырап, қанды сүт аққан мәмәсін еміп Сұраған ғана қалды.